يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Абу Хурайрадан жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам былай деген: «Мәч тамаға қоумун фи бейтин мин буюти ллахи ятлуна китаболлахи ва ятадарасунаху бейнахум илля назалат алейхим ас-сакинату ва ғушиятхуму рухма ва хаффатхуму лмалаика ва закарахуму ллаху фи ман индаху». Қандай да бір адамдар Аллах тағаланың үйлерінің бірінде, яғни мешіттерде жиналған болса, қазір енді мешіттерде мүмкіндік болмағаннан кейін бұл нәрсені үйде істеуге мүмкіндік бар. Отағасы, жұбайы және де балалары отырып жасаса болады. Жасалатын амал қандай? Қандай да бір қауым Аллах тағаланың үйлерінің бірінде жиын құрып, Алланың кітабын оқитын болса, және де оны өзара дәріс қылатын болса, онда олардың үстілеріне Аллах тағала тыныштықты түсіреді дейді. Және де оларда Алланың рахымы бүркейді. Ва хаффатхумул малаика, сондай ақ оларды періштелер қоршап алады дейді. Ва закарахумуллаху фиман индаху, және де Аллах тағала олар жайында өзінің құзырындағы жақын періштелеріне айтып береді дейді. Тамим ад-Дари деген сахабасынан Аллах тағаланың елшісі былай деген: «Мән құра ашра аятин фи лейлетин», кімде кім бір түннің ішінде 10 аятты оқыса, намазда немесе Құран ашып отырып бір түннің ішінде 10 аят оқыса, «Кутиба ляху қинтор», онда оған қинтор деген көлемдегі сауап жазылады. Бұл қинтор деген көлемдегі сауапты пайғамбарымыз жалпы былай түсіндірген: «Уал қинтору хойру минад дуния ва ма фиха», қинтор деген көлемдегі сауап ол осы дүние мен оның ішіндегі нәрселердің күллісінен артық дейді. Мысалы, осы дүниенің күллісін сіз біреуге садақа қып беріп жіберсеңіз, қандай сауап жазылады оған? Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұдан да жеңіл нәрсені айтып отыр. 10 аят оқысаң түннің ішінде, осы дүние мен оның ішіндегінің нәрсесінен күллісінен артық көлемдегі сауап жазылады дейді саған. 10 аят керек екен. Бір түннің ішінде 10 аят оқылса, болды осы нәрсе жүзеге асады екен. Сөйтіп, фаиза кана яумул қияма, сөйтіп қиямет күні болған кезде, якулу раббука азза ва джалла, осы әр түні 10 аят оқып жүріп Алла тағаламен жолықсаң, Раббың саған былай деп айтады дейді: «Иқра», оқы, «варқа», және де «самға» деп айтады екен. «Ликулли аятин даража», оқы және самға, әрбір аятың үшін дәреже беріледі. Сөйтіп көтеріле бересің. «Хатта янтахия илі ахири аятин мағу», сөйтіп оның жадында жатталған ең соңғы аятқа тоқтағанға дейін көтеріле береді екен. Сөйтіп ең соңғы аятының қасына келген кезде, «Якулу роббука азза ва джалла», өте үстем және ұлы Раббың былай деп айтады дейді. Жаңағы құлға «иқбит», қалықта осы жерде деп, тоқта, қалықтап тұрады бір орында. «Фаякулу лғабду я робб анта ағлам», «Раббым, сен жақсырақ білушісің» деп. Сонда Аллах тағала оған айтады: «Бихазихи лхулда», міне осы дәрежеңде мәңгі жасайсың, «ва бихазихи нағима», және осы дәрежеңде мәңгі бақыт, жәннәттің бақытында боласың деп айтады екен.